Ақтас кентіндегі қарттар үйінде кейуаналарға құрмет көрсетілді. Жылына бір келер қариялар мерекесінде бала көңілі талап, ел жандарға қуаныш сыйлау басты міндет. Ақтас мәдениет үйі мен 44803 әскери бөлім қызметкерлері қарияларға мерекелік көңіл күй сыйлап, тарту таралғы жасады. Мерейлі мереке күні Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі бұл қорғаныс күштеріне қарасты 44803 әскери бөлімінің С-300 зениттік зымырандық дивизионындағы сарбаздары қарттар үйіне барды. Мақсат үлкенге құрмет көрсету отырып жастарға үлгі болу. Қарт деген елдің қазынасы деп қарияларымызды қадірлеп, сол кісілердің игі істерін кейінгі ұрпағымызға үлгі етеміз. Осы кісілердің игі істерімен біздің ұрпағымыз осы күнге қол жеткізді. Қарттарымыздың жүзінен күлкі кетпей, еліміз әрі қарай көркейіп дами берсін деген ниетпен әскерилер Ақтас елді мекенінің мәдениет үйінің өнерпаз ұжымдарымен бірге мерекелік бағдарлама ұйымдастырып, қам көңіл қарияларға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Ал қариялар болса әскерилермен бірге ескірмес естендерді қосылып айтып, ризашылық сезімдерін білдірді. Мұнда әскери қызметшілер әрдайым қарттар үйінің құрметті қонағы. Олар да еліміздің қазынасы. Аға буынмен кездесуді асыға күтеді. Биылғы жылда әскери қызметшілер зейнеткерлерді, мүмкіндігі шектеулі жандарды қарттар үйінің қамқорлығындағыларды назардан тыс қалдырған жоқ. Қарттар үйінің басшылығы әскери қызметшілермен концерттік бағдарлама қоюға атсалысқандарды аға буынға қамқорлық жасаған үшін алғысын білдірді. Шара соңында қарттар үйінің қамқорлығындағы барлық жандарға сыйлықтар табысталды. 44803 әскери бөлімінің солдаттары халықаралық қарттар күніне орай Ақтас кентіндегі біздің аяулы ата әжелеріміз тұрып жатқан қарттар үйіне келіп, оларды бүгінгі осы керемет күнмен құттықтадық. Олармен бірге ән шырқап, өлең айтып, оларға дастархан жайып, өзіміздің кен лебізімізді және де үлкен қошеметімізді айтып құттықтап кеттік. Әскерилер қарттар үйіндегі үлкен кісілерді көргенде қабырғасы қайсатын айтты. Шара соңы ұжымдық вальс билеуімен және мерекелік дастарханмен аяқталды. Біз мынау Ақтас кентінің мәдени үйінен келіп отырмыз. Бізбен қатар Ақтас кентіндегі отан алдындағы борышын атқарып жүрген сарбаздар да үлесін қосып жатыр. Қарты бар үйдің қазынасы бар дегендей, қарттарымыз аман сау жүре берсін. Еркеғали Бекболат, Миржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-арна.